Еліміздегі карантиндік режимге қарамастан жолаушылар жинап, Түркістан қаласынан Алматыға заңсыз сапарға шыққан автобусқа тосқауыл қойылды. Заң бұзғандар жазаланып, құзырлы органдармен тиісті шара көрілді. Түркістан облысының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының мамандары тұрғындарды шектеу шараларын бұзбауға шақырады. Жолаушылар тасымалы қызметін жалғастырып жатқан көліктер облыс аумағынан шығарылмайды. Ол үшін Сауран және Шақпақ блок бекеттерінде тосқауыл қойылған. Бүгінде төтенше жағдай режим аяқталғанымен карантиндік режим күшінде. Сондықтан да Түркістан облыс аумағындағы көлік нысандарының қызметтері уақытша тоқтатылған. Сондай-ақ халықаралық республикашілік бағыттар бойынша қоғамдық көліктермен жолаушылар тасымалымен айналысуға тыйым салынып отыр.